Assalamu alaikum ağayınlar. Bugün біздің үйге бір сыйлы қонақ келеді. Соның құрметіне міне ет асып жатырмыз, қойдың еті. Көрдіңіздер ме? Майлы жамбас. Тағы нелер бар мында? Көрсетші. Мына жерде жілік белдеме бар. Керемет енді. Я сорпасын түсін қараңыздаршы. Ой, шіркін қазір сораптап тұрып ішсек қой шіркін. Ал мына жерде сол етке арналған жайма кәдімгі үйдің жұмыртқасы қосылып, иленіп жазылған дайындалып тұр. Қазір енді осына жаңағы сорпа қайнатып, бұйыртса етпен бірге тартатын боламыз. Так, етті осылай аламыз қазір. Оңаша. Содан кейін енді осы сорпаға жаңағы жайманы пісіреміз. Мә, ет деген ел балбырап тұр қазір. Ауыз дейді ғой мынау ет. Ой, шіркін-ай, белдеме. Не деген семіз белдеме? Мынау жамба. Мынау енді етке арналған тұздық дайындау үрдісі. Сорпадан құямыз. Тұз қосасың ба? Осыған енді тұз қосатын міне. Осыны қайнатады, қазір етті дайындап, жаймасын салғаннан кейін үстіне құй жібереді. А, бұрыш салады еще. Қарауыштан осылай себеді. Болды, сосын араластырады да, осылай сәл қайнайды. Сонымен тұздығымыз дайын болады осылай. Ал енді жаймамызды саламыз. Жайма дейді, кейбіреулер шелпек дейді. Оңтүстікте қамыр дейді енді. Сіздің өңірде қалай айтатынын айта кетерсіз. Осылай лақтырамыз жаймамызды, сосын жақсылап қайнап пісіреміз. Міне, жаймамызды, қамырымызды, не деуші еді, шелпегімізді осылай қайнатамыз міне 5-10 минут. Мына жақта міне тұздығымыз дайын болды. Қандай керемет көрініс. Ал, бисмилла, батыс деп жүрміз. Айтамыз, ей, атам бағанда бір жуылдатты ғой, жақсы жуылдатты. Ал, бисмилла, рахима, рахима, алхамдулилля, раббиль аламин. Я жаратушы ием, халқымызды данасымен сақта, әрәулетті данасымен сақта, сәбилерімізді данасымен сақта, жастарымызды данасымен сақта, елімізді қайғы қасіреттерден сақта, осын оу байтақ даламызды арам пиғылды тас жүректерден сақта, осынан бұлар табиғаттан сақта, осынан бұлар қауіп қатерлерден сақта, табиғаттан бұлар апаттардан сақта. Басымыз аман болсын, бауырымыз бүтін болсын, сарқынбайтын дәулетіміз болсын. Оны көздің қарашығындай қорғайтын, елім, ерім, халқым дейтін дәулетіміз болсын. Күніміз ұлысты болсын, жеріміз ұрысты болсын, еліміздің бар байлығы халқымызға жұғысты болсын. Айтып келмес өрттен сақта, дауасымыз жерттен сақта, қатырамыз бәрін дейтін орындалмайтын серттен сақта, байдақарлардың зәрінен сақта, қамыларлардың кәрінен сақта, тыныш жатқан елімізді осы айтқандарының бәрінен сақта, бәр күніне шуақты болсын, халқымыз байып қуатты болсын, осы армандарымызға жетуге жаратқан Аллам бірелдер жары болсын, кішкентай құрындардың құмажасыға дейін сау болсын, аман есен бол. Амин, Аллах ойсынар. Бел қосылмақ пенсе бізге? Бел қосылмайды деді ғой. Құсбегі мұна күмбәрі мұна сорпа деген бар. Енді міне сорпа. Құрана. Да, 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 да.